Сенатор құрметті магистранттар, Қарағанды мемлекеттік университеті нанотехнология және металлургия кафедрасы, материалтану және жаңа материалдар технологиясы мамандығының, материалтану және перспективалы материалдар технологиясы пәні бойынша қазіргі қоғамдағы ғылымның рөлі тақырыбындағы дәріс. Лектор, президент, доктор, аға оқытушы Достай Вардах Мұхамедияқызы. Тақырып мақсаты – қоғамдағы қазіргі ғылымның рөлін айқындау. Жоспар, заманауи ғылым, негізгі концепциялар, қазіргі қоғамдағы ғылымның рөлі, қорытынды және қолданылған әдебиеттер. Қазіргі ғылым Европада 15-17 ғасырларда пайда болды. Дүниені танудың және оны түрлендірудің ерекше формасы ретінде ғылым әлемі не екен? Табиғат өзінің оған қалай қатынасатындығын және керекті болатындығы туралы түсінік қалыптастырды. Айта кету керек, ғылымның үш негізгі тұжырымдамасы бар. Ғылым білім ретінде, ғылым іс-әрекет, ғылым әлеуметтік институт ретінде. Бірінші тұжырымдама ғылым ретінде білім ғасырлар бойы қалыптасқан қоғамдық сананың ерекше формасы ретінде қарастырылады және белгілі бір білім жүйесін білдіреді. Аристотель мен Кант ғылымды осылай түсінді. Ұзақ уақыт бойы ғылымдардың мұндай түсінуі дерлік болды. Бұл тұжырымдама жалғыздықтан қазіргі ғылымның толық анықтамасын таба алмайды. Егер ғылым тек білім жүйесі ретінде қарастырылса, мұндай кейбір кемшіліктер туындайды. Ең бастысы, ғылымдағы мұндай бағыт тек сенімді расталған фактілерге, білімге сүйену біркелкі және шектеулі болады. Зерттеушілер оның әлеуметтік табиғатын, жасаушыларын, материалдық техникалық базасын жоққа шығарады. Ғылымның ерекшеліктерін, құрылымын, орнын, әлеуметтік рөлі мен функцияларын тереңірек және жан-жақты зерттеу мүмкіндіктері шектеулі. Бұның бәрі ғылымның әртүрлі тұжырымдамасына жасау, осы әлеуметтік құбылыстың белсенділігі мен әлеуметтік аспектілерін зерттеуді жандандыруды қажеттілігіне әкеледі. Егер біз ғылымды іс-әрекет ретінде қарастыратын болсақ, мұнда бүгінгі таңда оның функциялары бізге ең айқын ғана емес, сонымен қатар бірінші және негізгі болып көрінеді. Егер қазіргі ғылыми техникалық прогрестің бұрын соңды болмаған ауқымы мен қарқынын ескерсек, бұл түсінікті өйткені оның нәтижелері өмірдің барлық салаларында және адам қызметінің барлық салаларында айқын көрінеді. Мәселен, жақында шетелдік ғалымдар адамдардың құдайға деген сенімі туралы біршама күшті және өткір болжамды алға тартты. Көптеген зерттеулерден кейін олар адамның ДНК құрылымында миға әртүрлі бұйрықтар беретініне осындай ген бар деген қорытындыға келді. Ғылым әлеуметтік институт ретінде арнайы әлеуметтік және кәсіби топ белгілі бір қауымдастық болып табылатын ғалымдардың бірлескен қызметін ұйымдастырудың әлеуметтік әдісі болып табылады. Ғылымды институционалдау белгілі бір ұйымдастырушылық формалар, нақты институттар, дәстүрлер, нормалар, құндылықтар, мұрағаттар және тағы да басқа арқылы жүзеге асырылады. Әлеуметтік институт ретіндегі ғылымның мақсаты мен міндеті ғылыми білімді шығару және тарату, зерттеу құралдары мен әдістерін дамыту, ғалымдардың көбеюі және олардың әлеуметтік функцияларын орындауды қамтамасыз ету. Ғылымның әлеуметтік институт ретінде қалыптасуы кезінде материалдық алғы шарттар пісіп, оған қажетті зияткерлік климат құрылды. Ойлаудың тиісті жүйесі жасалды. Әрине, сол кезде өзінде ғылыми білім тез дамып, келе жатқан технологиядан оқшауланбады, бірақ олардың арасына байланыс біржақты болды. Ғылымның 4 ғасырдан астам тарихы бар. Оны үш түрлі кезеңге бөлуге болады. Бірінші кезең 17-ші ғасырдан бастап 19-ші ғасырдың ортасына дейінгі кезең. Бұл кездегі ғылымды біз классикалық ғылым деп атаймыз. Классикалық ғылымның дамуы жаратылыстану ғылымдарының дамуымен, оның ішінде механиканың дамуымен ерекшеленеді. Ғылым дамуының классикалық емес ғылым деп аталатын екінші кезеңі 19-ші ғасырдың соңынан 20-ші ғасырдың 60-70 жылдарына дейін созылды. 20-ші ғасырдың 60-70 жылдарына дейін созылған классикалық емес ғылым ең алдымен революциялық ғылыми жаңалықтарға байланысты болды. Мысалы, атомның күрделілігі анықталды, микробөлшек электрондар ашылды, Эйнштейннің қатынастылық теориясы жарыққа шықты, кванттық механика мен биологиядағы генетика ашылды. Ғылым дамуының постклассикалық емес деп аталатын қазіргі кезеңі
20-шы ғасырдың 60-70-ші жылдарынан басталып, әлі осы уақытқа дейін жалғасуда. Мұнда ғылым өте күрделі тарихи дамитын жүйелерге назар аударды. 20-шы ғасырды ғылымның ғасыры деп атауға болады. Ғылымның қазіргі қоғамдағы беделі мен маңызы өшеусіз артып отыр. Сол себепті де қазір білім деген ұғым көбінесе ғылыми білім деген ұғыммен тепе-тең қолданылуда. Бірақ бұл дұрыс емес. Адам білімінің көптеген түрлері ғылыми емес. Мысалы, күнделікті тұрмыс барысында қалыптасқан білім, діни білім және тағы сол сияқтылар. Ғылым адам шындық дүние жайлы қызметін арнайы бір жүлге келтірген идеялық жүйесі. Ғылым дүниені тану процесі, бірақ ол күнделікті таным процесі емес. Арнайы ұйымдастырылған теориялық таным процесі болып табылады. Ол теориялық білімдер жүйесі. Адамзат өзінің даму тарихы барысында қоршаған әлемді танып білудің және игерудің бірнеше тәсілдерін меңгерді. Сондай тәсілдердің біріне сөзсіз ғылымды жатқызуға болады. Ғылым қоғамның рухани мәдениетінің құрамдас бөлігі болып табылады. Адамзат дамуының белгілі бір кезеңінде ғылым дами келе қоғамдық сананың дербес формасына айналады. Себебі қоғамдағы сан салалы мәселелер көп жағдайда ғылымның араласуымен шешіледі. Адам өміріндегі ғылымның орны мен рөлін түсіну осы уақытқа дейін аяқталмаған күрделі процесс. Бұл процесс қиыншылықтар мен қайшылықтарын, талас тартысын, күмәнді сұрақтарын, көптеген жаңа мәселелердің пайда болуымен ерекшеленеді. 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарында ғана ғылымның мәні мен ерекшеліктерін, оның даму және қолдану механизмдерін қарастыратын. Сонымен қатар ғылымның білім жүйесі әрі ерекше әлеуметтік институт ретінде даму заңдылықтарын зерттеуге бағытталған ғылымтану атты жаңа пән пайда болды. Ең алдымен ғылымтанушылардың назар аударған мәселесі латынша сайенсия сөзінің этимологиясы болды. Оның мағынасы білім дегенді білдірді. Ал кез келген білімнің ғылыми емес екендігін белгілі. Білім ол адамзаттың әрқилы тіршілік ету сферасынан, қарапайым өмірден, саясаттан, экономикадан, өнерден тағы да басқа жағдайлардан алынады. Ғылым тәжірибе жүзінде анықталған нақты дәлелдемелер мен логикалық заңдарға сүйенетін қорытындылардың негізінде білім әлеміне жасайды. Бұл әлемнің субъективті элементі болып саналатын адамзатқа оның игілікті бағдарына шамалы ғана рөл бөлінеді. Бұл үшін өнер, мораль, дін бар. Сондықтан бір-бірін толықтыра отырып, мәдениеттің бұл құрамдас бөліктері табиғат пен адамзат арасында байланысты тізбек болып саналады. Объективті жаратылыстық философиялық түсінігі табиғат, қоғам және адамзатты қамтиды. Соған байланысты объективті жаратылыстың осы үш элементінің білімнің үш сферасын нақты қарастырылады. Жаратылыс сферасына және зерттелетін ақиқат дүниенің түріне байланысты ғылыми білімнің үш бағытын анықтауға болады. Жаратылыстану туралы табиғат туралы білім жүйесі. Қоғамтану қоғамдық өмірдің түрлері мен формалары туралы білім жиынтығы. Сонымен қатар адамзатты ойлау қабілеті бар жанды зат ретінде қарастыратын ойлау білімдерінің жүйесі. Табиғат туралы барлық білім жиынтығы жаратылыстану арқылы қалыптасады. Оның құрылымы табиғат логикасы нақты көрініс іспетті. Жаратылыс ғылымдарының білім жүйесі орасан зор және алуан. Мұнда заттар мен олардың құрылысы, заттардың қозғалысы мен әрекеттесуі, химиялық элементтер мен қосылыстар, тірі материя мен тіршілік, жер және космос туралы білім жүйесі енеді. Жаратылыстанудың осы объектілеріне іргелі ғылыми жаратылыстану бағыттары бастау алады. Денелер, олардың қозғалысы, олардың әртүрлі деңгейлердегі пайда болу формалары мен айналымдары физикалық ғылыми білімнің зерттеу объектілері болып табылады. Іргелі сипаты бойынша олар жаратылыстанудың негізіне жатады және басқа да білім салаларын қамтиды. Химиялық элементтер олардың қасиеттері, айналымдары мен қосылыстары химиялық білім жүйесінде көрініс табады. Физикалық білім жүйесімен көбірек байланыста болғандықтан аралық пәндердің тобы физикалық химия, химиялық физика тағы да басқалары пайда болды. Биологиялық білімдер тіршілік туралы білім тобын қамтиды. Олардың зерттеу объектілері клеткадан пайда болған барлық ағзалар. Биологиялық білімнің негізіне зат, химиялық элементтер туралы білім жатады. Жоғарыда айтылғандай, мұнда да аралық пәндер де атап айтқан жөн. Олар биофизика, биохимия тағы да басқалары дамиды. Жер күн жүйесіне енетін бір планета есебінде геологиялық білімдердің зерттеу пәні болып табылады.
Бұлар біздің планетамыздың құрылысы мен дамуын зерттейді. Басқа ғылымдар тобымен бірлесу арқылы геохимия, геофизика, палеонтология сияқты жаңа салалар пайда болды. Өте ертеден бері дамыған сонымен қатар, ғылымдағы жаңа бағыттарын да қатарына жататын білім жүйелерінің бір тобы космологиялық білімдер олардың зерттеу пәні. Бүкіл әлем космология космостық объектілердегі жағдайлар мен өзгерістерді зерттейді. Ғылыми білімнің тағы бір іргелі бағыты ол қоғамтану. Оның пәні болып, қоғамдық құбылыстар мен жүйелер, құрылымдар, жағдайлар процестер табылады. Қоғамдық ғылымдар қоғамдық байланыстар мен қатынастардың жеке түрлері мен барлық жиынтығы туралы білім береді. Өзінің сипаты бойынша, қоғам туралы ғылыми білімдер сан түрлі, олар жалпы үш бағыт бойынша топтастырылған. Зерттеу пәні қоғам болып табылатын әлеуметтік бағыт, халықтың еңбегі меншікті қатынасты қоғамдық өндірісте айырбасты таралуды және осыларға негізделген қоғамдық қатынастарды зерттейтін экономикалық бағыт. Сонымен бірге мемлекеттік құқықтық құрылымдарды және қоғамдық жүйелердегі қатынастарды пәні ретінде қарастыратын мемлекеттік құқықтар білімдері бағыты. Ғылыми білімнің үшінші іргелі бағытын адам және оның ойлау жағдайы туралы ғылыми жүйе құрайды. Адамзат жан-жақты аспектілерде қарастырылып, көптеген ғылым салалары арқылы зерттеледі. Мұндай ғылым салаларына гуманитарлық ғылымдар және математика жатады. Аталған негізгі ғылыми бағыттармен қатар ғылымның өзін зерттейтін ғылыми салаларды жеке топқа жатқызуға болады. Ғылымның бұл салалары 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарында пайда болды. Және бұл өз бетінше ғылымның адамзат өміріндегі рөлі мен маңызын анықтай алатын дәрежеге көтерілгенін білдіреді. Ғылымтану қазіргі кезде өз бетінше тез дамып келе жатқан ғылыми пән болып саналады. Ғылым білімнің құрылысын анықтай келе, біз ғылымға толық анықтама бере алатындай мүмкіндікке жеттік. Сонымен, ғылым дегеніміз арнаулы қоғамдық қызмет нәтижесінде алынып дамыған және қолдану барысында қоғам тікелей тәжірибелік күшінің айналған объективті шындықтың динамикалық жүйесі. Ғылыми білімнің құрылымымен ғылым атқаратын функциялар тығыз байланысты. Олар бірнеше. Түсіндіру, яғни табиғат объектілер мен табиғат құбылыстарын мәнін ашып түсіндіру. Екінші, жүйелеу. Сонымен қатар жиналған фактор материалдар сұрыптап бір жүйеге енгізу. Үшінші суреттеу. Атауында тұрғанда қоршаған жағдайдың байланыстары мен қасиеттерін сипаттап көрсету. Төртінші болжам жасау. Дәл қазіргі кезде жүріп жатқан процестердің даму дәрежесін есепке ала отырып, болашаққа болжам жасау. Бесінші қорытынды жасау. Табиғаттағы болып жатқан қазіргі кезде жүріп жатқан және болашақта күтілетін процестерді есепке ала отырып, ғылыми негізде қорытынды жасау. Алтыншы жаңалық ашу. Табиғаттың жаңа заңдарын ашу және жаңа ғылыми гипотезалар шығару. Жетінші өндірістік тәжірибелік бағыт беру алған білімді өндірісте әлеуметтік басқаруда және тағы басқа салаларда қолдану мүмкіндігі. Дүниетанымдық алған білімді әлемнің объективті картинасымен байланыстыру. Адамзат өз тарихында сипаты бойынша сан алған білімдер жинақтады. Ғылыми білім сол білімдердің тек бір түрлі ғана болып саналады. Сондықтан ғылымға қойылатын критерийлерді білуі қажет. Ғылымға қойылатын ең басты критерий ол жүйелілік. Ғылыми білім әрқашан белгілі бір жүйе ретінде қарастырылады. Бұл жүйенің өзіндік басталу принципі іргелі түсініктері болады. Сонымен бірге бұл жүйеге аталған ғылым үшін зор маңызы бар тәжірибелік фактілер, эксперименттер, тәжірибелік қорытындылар мен ұсыныстар енеді. Ғылымға қойылатын тағы бір критерий онымен айналысатын бір дарынды адамдардың болуы және қажетті материалдар мен технологияның болуы. Ғылымилықтың үшінші критерийі – ғылым танымының мақсаты. Яғни мақсатсыз ғылым дамуы мүмкін емес. Ғылымның нәтижесі адамзат игілігіне айналуы шарт. Тағы бір төртінші критерий – рационалдылық, тиімділік. Зерттеудің әртүрлі әдістемелерін, тәсілдерін өзгерте отырып, ең тиімді жолын таңдап алу. Ғылымға қойылатын бесінші критерий – зерттеудің тәжірибелік әдістемелік қолдану және ғылымды математикаландыру. Бұл белгілер жаңа уақытта пайда болды. Және тәжірибемен байланыстыра отырып, ғылымға жаңа сипаттар әкелді. Ғылым деген не? Бұл адамзат үшін не? Әр адам өмірінде кем дегенде бір рет өзіне осындай сұрақтар қояды. Герцен, ғылым бұл күш, ол заттардың өзара байланысын, олардың заңдылықтары мен өзара әрекеттерін ашады деп жазды. Біз бүгін ғылым түсінігіне нені салып жатырмыз? Бұл әлемдік өркениеттің дамуына қалай әсер етеді? Қазіргі қоғамдағы ғылымның рөлі қандай? Жаңа ғылыми жаңалықтарға қазіргі адам не береді? Көптеген сұрақтар бар. Оларға жауап іздеу үнемі заманауи ғылымның қалыптасуымен, дамуымен бірге жүреді.
Өмірдің қазіргі кезеңінде бұл мәселелердің барлығы жаңа өзектілікке ие болды. Бүгінгі таңда адамзат дамудың ақпараттық кезеңінен бастап, кешуде әмбебап компьютерлендіру, өмірдің барлық саласында соңғы цифрлық технологияларды қолдануға мүмкіндік береді. Тесінше, оларды қолдану, қазіргі заманғы ғылыммен қамтамасыз етілу керек жаңа білім дағдыларды қажет етеді. Триумфанаттың ғылыми революциялық ғасыры 20-шы ғасыр болды. Барлық дамыған елдерде ғылыми техникалық прогресс жетілді. Біртіндеп жоғары техникалық өнім шығарылды, түрлі технологиялар өндіріс әдістерін өзгертті. 20-шы ғасырдың ортасына қарай өндірістің зауыттық режимі басым болды. Екінші жартысында автоматика ең кең таралды. 20-шы ғасырдың аяғында жоғары технологиялар пайда болып, ақпараттық экономикаға көшу жалғасын тапты. Барлық осы үлкен өзгерістер ғылым мен техниканың дамуына байланысты болды. Алайда бұл өзгерістер біріншіден қызметкерлерден жаңа білім, сонымен қатар жаңа технологиялық процестерді түсіну қажеттілігіне әкелді. Екіншіден ақылы қызметкерлерінің ғалымдарын, яғни жұмысы терең ғылыми білімді қажет ететін адамдардың үлесі өсті. Үшіншіден ғылыми техникалық прогресс қоғамның әл-ауқатының артуына және нәтижесінде көптеген өзекті мәселелерді шешуге алып келді. Адамзат ғылымның ғаламдық мәселелерін шешуге және сәйкесінше өмір сүру сапасын жақсартуға қабілетті екендігін сенеді. Бұл сенім мәдениет пен қоғамдық ойдың көптеген салаларында көрінеді. Ғарышты игеру, атом энергетикасын құру, робот техникасының алғашқы жетістіктері ғылыми техникалық және әлеуметтік прогресті сөзсіз болатынына сенім туғызды. Экологиялық апаттар, аштық, аурулар және тағы басқалары сияқты мәселелер тез арада шешуге деген үміт тудырды. Қазіргі заманғы ғылым мен техниканың дамуы информатикамен тығыз байланысты. Бұл ғылым ғарыштық масштабта да, жасуша деңгейінде де мәселелер шешуге мүмкіндік береді. Олар қазіргі кездегі компьютерлік технологияны пайдаланбай-ақ шешілуі мүмкін еді. Өйткені есептелердің үлкен көлемі немесе бір уақытта көптеген әрекеттерді орындау қажеттілігі туындады. Бүгінгі таңда компьютерлік технологиялар құрылыстың, молекулалық биологияны, экологияны және де экономиканың көптеген мәселелерін шешуде кеңінен қолданылады. Жылдам қарқынмен компьютерлердің сапалық және сандық көрсеткіштерін жоғарылату кезінде олардың мөлшері азаяды. Информатика саласында одан әрі миниатюризацияның салдары өте маңызды болады. Ал компьютерлер барған сайын күрделі функцияларды орындай алады. Жасанды интеллект сараптамалық жүйелер бар информатика логикасын процесті модельдердің дамуына ықпал етуге дайын. Бұл адамның ақыл ой әрекетіне сапалы және сандық жағынан жақсарту. Қазіргі қоғамдағы ғылым адам өмірінің көптеген салаларында маңызды рөл атқарады деп айта аламыз. Сөз жоқ. Ғылымның даму деңгейі кез келген мемлекеттің экономикалық мәдени өркениетті дамуына көрсеткіш бола отыр. Қоғам дамуының негізгі көрсеткіштерінің бола алады. Ғылым адам танымының негізгі формасы. Қазіргі уақытта бұл біздің өміріміздің нақты жағдайларын күн санап артып келе жатқан және айтарлықтай әсер етуде ол үшін біз кез келген бағытта қозғалуымыз керек. Дүниені философиялық тұрғыдан қарастыру ғылыми дегеніміз не? Ол қалай құрылған және қалай дамып жатқандығын, нені жасай алатындығын, не үміт беретінін және оған қол жетпейтінін туралы белгілі бір идеяларды білдіреді. Өткен философтар ғылымның өсіп келе жатқан маңыздылығы туралы көптеген болжамдарды табалады. Алайда олар ғылыми техникалық жетістіктерін адамның күнделікті өміріне тигізетін мұндай ауқымды кейде күтпеген және тіпті күрт әсерін елестете алмады. Оны біз бүгін түсінуіміз керек. Мұндай түсінікті ғылымның әлеуметтік функцияларын қарастырудан бастаған дұрыс. Ғылымның әлеуметтік функциялары бұл бір нәрсе емес, және олар тарихи өзгереді, және дамиды. Бұл ғылымның маңызды аспектісін білдіреді. Қазіргі заманға ғылым көп ғасырлар бойы немесе тіпті жарты ғасыр бұрын пайда болған ғылымның түбегейлі ерекшеленеді. Оның бүкіл келбеті мен қоғам қарым-қатынасының сипаты толығымен өзгерді. Қазіргі ғылымның қоғамның әртүрлі салаларымен және жеке адаммен өзара әрекеттесуі туралы айтатын болсақ, мұнда ол орындайтын әлеуметтік функцияларын үш тобын бөліп көрсетуге болады. Мәдени танымдық, дүниетанымдық функция, ғылымның тікелей өндіргіш күші ретіндегі міндет қызметі, ғылымның әлеуметтік күші ретіндегі қызметі. Ғылымның осы функцияларын бөлу ғылыми білім мен әдістердің қоғам өмірінде туындайтын түрлі мәселелерді шешу үшін жиі қолданылатынына байланысты. Функцияларының осы топтарының тізбектелуі
ғылымның әлеуметтік функцияларының қалыптасу мен кеңеюінің тарихи процесін, яғни оның қоғаммен өзара әрекеттесуінің жаңа тәсілдерінің пайда болуы мен шоғырлануын көрсетеді. Сонымен ғылымның арнайы әлеуметтік институт ретінде қалыптасу кезеңінде ең алдымен оның дүние танымында әсері айқындалды. Осы кезеңде технология, теология мамандығы дін пайда болды. Орта ғасырларда теология біртіндеп үстем жағдайға ие болды. Ол әлемнің құрылымы және ондағы адамның орны, өмірді мәні мен ең жоғары құндылықтар сияқты дүниетаным негізгі мәселелерін талқылауға және шешуге құқылы болды. Осыдан кейін ғана тек жеке ғылым мен жердегі тәртіп проблемалары тек пайда болған ғылым үшін қалды. Бруноның өртенуі, Галилеоның шығуы, Дарвиннің түрлерінің пайда болуы туралы ілімдеріне байланысты идеологиялық қақтығыстар сияқты ғылымның рөлі бастапқы дүниетаным мәселелерін шешуші бола алмайтын сияқты көптеген эпизодтарды қамтитын көп уақытты қажет етті. Жалпы білімнің элементтері болу үшін ғылымның осы сұрақтарға берген жауаптарына жеткілікті уақыт қажет болды. Онсыз ғылыми идеялар қоғам мәдениетінің ажырамас бөлігі бола алмады. Ғылымның мәдени және дүниетанымдық функцияларының пайда болуымен және нығаюымен қатар ғылымның біртіндеп адам қызметі дербес және лайықты саласына айналды. Басқаша айтқанда, ғылымның қоғам құрылымында әлеуметтік институт ретінде қалыптасуы орын алды. Қазіргі уақытта тікелей өндіргіш күш ретінде ғылымның қызметі ең айқын және бірінші болып көрінеді. Бұл қазіргі ғылыми техникалық прогрестің бұрын соңды болмаған ауқымы мен қарқынын ескере отырып, түсінікті оның нәтижелері өмірдің барлық салаларында және адам қызметінің барлық салаларында айқын көрінді. Технологияның дамуы кезінде туындаған кейбір мәселелер кейде ғылыми зерттеулердің объектісіне айналды және жаңа ғылыми пәндердің дамуына себеп болды. Бірақ ғылымның өзі аз практикалық жұмыс берді. Бұл ғылым дамуының жеткіліксіз деңгейіне байланысты ғана емес, практикалық іс-әрекет мүмкін болмағандықтан және ғылымның жетістіктеріне сүйенудің қажеттілігін сезбегендіктен немесе тіпті оларды жай ғана ескергенде де орын алды. 19-шы ғасырдың ортасына дейін ғылыми зерттеулердің нәтижелері практикалдық қолданыста екендігі анықталған және жалпыға бірдей хабардар болуға және оларды практикалық қолдануға уәде еткен бай мүмкіндіктерді ұтымды пайдалануға алып келмейтін жағдайлар. 20-шы ғасыр ол ғылыми революцияның жемісі болды. Барлық дамыған елдерде ғылыми техникалық прогресс қарқынды алды. Біртіндеп өнімдердің ғылыми қарқындылығы мен артуы байқалды. Технология өндіріс тәсілін өзгертті. 20-шы ғасырдың ортасына қарай өндірістік зауыттық режим басым болды. 20-шы ғасырдың екінші жартысында автоматтандыру кең таралды. 20-шы ғасырдың аяғында жоғары технологиялар дамыды. Ақпараттық экономикаға көшу жалғасты. Алайда, уақыт өте келе практикалық іс-әрекеттің эмпирикалық негізі өндіргіш күштер мен технологияның прогрестік үздіксіз дамуына қамтамасыз ету үшін шектелгені белгілі болды. Сол кезде өнеркәсіпшілер мен ғалымдар ғылымда өндірістік қызмет құралдарын үнемі жетілдірудің қуаты катализаторын көре бастады. Нәтижесінде ғылымға деген көзқарас күрт өзгерді және оны материалдық өндіріске деген шешуші бұрылысының маңызды шарты болды. Мұнда мәдени философиялық салада сияқты ғылым тек бағынышты рөлмен шектелмеді. Ол тез арада өндірістің бет әлпетіне және табиғатын түбегейлі өзгертетін революциялық күшке өзінің әлеуметін ашты. Ғылымды тікелей өндіргіш күшке айналдырудың маңызды аспектісі ғылыми білімді практикалық қолдануды құру және нығайту. Ғылыми техникалық ақпарат қолданбалы зерттеулер мен әзірлемелер желілерін құру сияқты салалардың пайда болуы және тағы басқалары сонымен қатар мұндай тығыз байланыс тек өнеркәсіпте ғана емес, сонымен қатар одан да тыс болды. Мұның бәрі ғылым ішінде, практика ішінде маңызды салдарға алып келді. Қазіргі жағдайда ғылымды функцияларын тағы бір тобы айнық байқалды. Ғылым қоғамдық даму процестерін тікелей қатысатын әлеуметтік күш ретінде әрекет етеді. Бұл ғылымның нәтижелері мен әдістері экономикалық және әлеуметтік дамудың кең көлемді жоспарлары мен бағдарламаларын жасау үшін қолданылатын көптеген жағдайларда айқын көрінеді. Көптеген кәсіпорындар мен ұйымдардың мақсаттарын анықтайтын осындай бағдарламаларды құрастыруда ғалымдардың әртүрлі саладағы арнайы білімі мен әдістері тасымалдаушы ретінде тікелей қатысуы қажет. Мұндай жоспарлар мен бағдарламалар жасау мен іске асырудың күрделі сипатына байланысты жаратылыстану техникалық және әлеуметтік ғылымдардың өзара әрекеттесуі қабылдану маңызды.
Мұның бәрі ғылым мен техниканың дамуына байланысты болды. Мұның бірнеше салдары бар. Біріншіден, жұмысшыларға қойылатын талаптар артты. Олар үлкен білімді, сонымен қатар жаңа технологиялық процестер түсінуді талап ете бастады. Екіншіден, білім қызметкерлерін ғылыми қызметкерін, яғни жұмысы терең ғылыми білімде қажет ететін адамдардың үлесі өсті. Үшіншіден, ғылыми техникалық прогресске байланысты өркендеудің өсуі және қоғамның көптеген өзекті мәселелерін шешу, ғылымның адамзаттың мәселелеріне шешуге және өмір сүру сапасын жақсартуға қабілеттілігіне деген сенімді тудырды. Ғылымның әлеуметтік күш ретіндегі функциялары қазіргі заманның жаһандық мәселелерін шешуде өте маңызды. Мысалы, ғаламдық экологиялық мәселелер. Бұл ғылыми және техникалық прогресс. Бұл қоғам мен адам үшін ғаламшардың табиғи ресурстарының сарқылуын, судың, топырақтың ауаның ластануы және қалдықтарын жою проблемалары сияқты қауіпті құбылыстардың негізгі себептерінің бірі. Бұл жағдайда ғылым бүгінде адам өмірінде болып жатқан түбегейлі және зиянсыз өзгерістердің факторларының бірі болып табылады. Мұны ғаламтардың өздері жасырмайды. Олар жақында болып жатқан дағдарыстың белгілерін бірінші болып көріп, саяси және мемлекет қайраткерлерін, бизнес көшбасшылары мен қоғам назарын осы проблемаға аударды. Экологиялық қауіптіліктің деңгейі мен параметрлерін анықтауда ғылыми мәліметтер жетекші рөл атқарды. Қоғамның өміріндегі ғылымның үнемі өсіп келе жатқан рөлі қазіргі мәдениетте және қоғамдық сананың әртүрлі қабаттарымен өзара әрекеттесуде ерекше мәртебеге ие болды. Осыған байланысты ғылыми білімнің ерекшеліктері мен оның танымдық іс-әрекеттің басқа түрлерімен байланысы туралы мәселе туындайды. Бұл мәселе философиялық сипатта бола отырып, сонымен бірге үлкен практикалық мәнге ие. Өйткені жедел ғылыми техникалық процесс жағдайында ғылымды басқару теориясын құру үшін ғылыми білімнің заңдылықтарын ашып, оның әлеуметтік жағдайы мен өзара әрекеттесуін талдау қажет. Рухани және материалдық мәдениеттің әртүрлі объектілері. Ғылым функциялары негізгі критерийлері ретінде ғалымдардың негізгі қызметінің түрлерін, олардың міндеттерін, шеңберін, сондай-ақ ғылыми білімді қолдану мен жүзеге асырудың көлемін алуға болады. Ғылымның маңызды функцияларын қарастырсақ, ол танымдық функция. Ол ғылымның өте маңызды мәні болып табылады. Оның басты мақсаты қоғам мен адамды, табиғатты білу, әртүрлі құбылыстар мен процестерін түсіндіру, әлемді ұтымды және теориялық тұрғыдан дамыту, оның заңдылықтарын ашу, яғни жаңа ғылыми білім алу. Келесі ол дүниетанымдық функциясы. Бұл біріншілікпен тығыз байланысты және оның негізгі мақсаты әлемнің ғылыми бейнесін және ғылыми дүниетанымын қалыптастыру, адамның әлеммен қарым-қатынасын рационалистік аспектілерін зерттеу және әлем туралы ғылыми түсінік қалыптастыру. Үшінші, өндірістік немесе техникалық және технологиялық функция. Бұл өндіріске инновациялар жаңа технологияларды енгізу үшін қажет. Бұл факт сонымен қатар көптеген зерттеушілер ғылымның өндірісін арнайы шеберханасы ғылымның қоғам тікелей өндірістік күшіне айналуы туралы айтады. Төртінші, мәдени тәрбиелік функция. Бұл ғылыми адамдардың мәдени дамуы мен білім берудің маңызды факторы екендігінде жатыр. Оның жетістіктері, идеялар мен ұсыныстары бүкіл оқу процесіне, бағдарламалар мазмұнына, оқулықтарға, технологияларға, оқытудың формалары мен әдістеріне белсенді әсер етеді. Ғылымның бұл функциясы мәдени іс-шаралар мен саясат, білім беру жүйесі мен бұқаралық ақпарат құралдары ғылымдардың білім беру қызметі арқылы жүзеге асырылады. Ғылымды мәдени құбылысқа жатқызуға болады, өйткені ол рухани өндіріс саласына өте маңызды орын алады. Қазіргі қоғамдағы ғылым адам өмірінің көптеген салаларында маңызды рөл атқарады. Ғылымның даму деңгейі қоғам дамуының негізгі индикаторларының бірі болатыны сөзсіз. Сонымен бірге мемлекеттің экономикалық, мәдени, өркениетті, білімді заманауи дамуының көрсеткіші болып табылады. Ғылымның функцияларын ажыратудың негізгі критерийлері ретінде ғылымдардың негізгі қызмет түрлері, міндеттері мен шеңберін ғылыми білім тұтыну салаларын ескеру қажет. Негізгі функциялар ол танымдық функция. Ғылымның өте маңызды мәні болып табылады. Оның негізгі мақсаты табиғат, қоғам, адам туралы білім, әлемді теориялық түсіну, оның заңдылықтарын ашу, әртүрлі құбылыстар мен процестер түсіндіру. Идеологиялық функция. Әрине, біріншісімен тығыз байланысты. Оның негізгі мақсаты ғылыми дүниетаным мен дүниенің ғылыми бейнесін дамыту, адамның дүниеге деген көзқарасын рационалистік аспектілерін зерттеу. Ғылыми дүниетанымды негіздеу. Ғалымдар дүниетанымдық және құндылық бағдарларын дамытуға шақырады.
Үшінші өндірістік техникалық және технологиялық функция. Мұнда инновацияларды, технологиялық, индустрия формуланы, тағы да басқа өндіріске енгізуге арналған. Ғалымдар ғалымның бұл функцияларын тікелей өндірістік күшке айналуын туралы, ғылыми туралы жазады. Ғалымдарды өнімді жұмысшыларға бағыттайтын өндірістің арнайы шеберханасы ретінде және бәрі ғылымның осы функциясын сипаттайды. Төртінші ол мәдени ағартушылық функция негізіне ғылымның мәдени құбылысы. Мұнда жетекші роль педагогика ғылымының тиесілі екені сөзсіз. Ғылымның бұл функциясы мәдени іс-шаралар мен саясат білім беру жүйесі және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жүзеге асырылады. Ғалымдардың білім беру қызметі және басқалары. Адамгершілік қоғамдағы адамдардың қатынастарын жазылмаған заңдарын, қоғамның табиғи даму процесінде қалыптасқан мінез-құлық нормалары мен ережелерінің көмегімен реттейді. Және рухани өмірдің тәуелсіз саласы болып табылады. Олар жақсылық пен жамандық уақыт пен әділеттілік идеясын қалыптастырады. Моральдық принциптер ғылымның әлеуметтік институты ретінде қызметін анықтайды. Ежелгі грек философы және ғалым Аристотель кім ғылымдарды алға жылжып, бірақ моральдан артта қалса, бұл алға қарағанда гөрі артта қалады деген. Ғылымның этикалық реттелу әрқашан болған. Моральдық реттеу зерттеу үшін әртүрлі математикалық, физикалық зерттеу объектілерімен немесе ақыл-ой операцияларымен байланыстыратын емес, адамдардың қатынастарымен байланысты. Бірақ ғылым бұл адам іс-әрекетінің нәтижесі, сондықтан әрқашан моральдық компонент болады. Адамгершілік құндылықтардың ғылымға әсері ішкі және сыртқы болуы мүмкін. Ғылым мен адамгершіліктің ішкі байланысы ғылыми ұжымдардың шығармашылық процесімен байланысты. Егер ұжымдағы қатынастар құрметке, қолдауға және сенімге негізделген болса, онда бұл әрекет жағымдық моральдық құндылықтармен сипатталады. Егер команда дұшпандық, ұятшылдық немесе бұзақылық болса, онда бұл ғылыми шығармашылыққа кедергі келтіреді және моральдың ғылымға теріс әсері осында көрінеді. Ғылыми ашылымдар қоғамдық өмірге өте маңызды әсер етеді. Сондықтан ғалымдар олардың ашылуына жауап береді. Бұл моральдың ғылымға сыртқы әсерін көрсетеді, өйткені ғылым этикалық вакуумда дамымайды. Бірақ қоғамның моральдық жағдайымен тығыз байланысты және көбінесе оның саяси экономикалық мақсаттары мен техникалық мүмкіндіктерімен анықталады. Ғылым мен моральдың өзара әрекеттесуін жақсы түсіну үшін олардың өзара әрекеттесуін үш бағытын бөлуге болады. Ғылымның ғылыми жаңалықтарын практикалық күнделікті өмірде қолдану қатынасы. Ішкі ғылыми этика, яғни ғалымдардың өз қауымдастықтарында іс-әрекетін реттейтін нормалар. Үшінші, әртүрлі ерекше салаларда ғылыми және ғылымға жатпайтын орта. Білімнің өзі ешқандай моральдық сипаттаманы бермейді. Алайда бұл белгілі бір сәтке дейін ғана болады. Атом бомбасына айналғанға дейін психика немесе генетикалық аппаратқа кедергі келтіретін құрылғылар. Дәл осы сәтте ғалым екі маңызды моральдық проблемаға тап болады. Нәтижелері жеке және жалпы адамзатқа зиян келтіру мүмкін, осы ғылыми салада зерттеуді жалғастыру керек пе? Ашылулардың нәтижелерін зұлымдылық үшін, яғни жою басқа адамдардың санасы мен тағдырына бөлінбейтін үстемдік үшін жауапкершілікті өз мойнына алу керек пе? Көптеген ғалымдар бірінші сұрақты оң шешеді. Ғалымның ойы шекараларға төтеп бермейді, ол ғылыми ақиқатты жолында барлық кедергілерді ескеруге тырысады. Әлем мен адамның қалай реттелгенін білуге тырысады. Мәселен, моральдық жағы ғалымдар ашқан заңдардың адамдарға зиянын тигізуі. Зерттелулердің кейбір түрлерінің қарсыластары адамзат, мысалы генетикалық заңдар туралы. Басқа адамдар басқаралатын психологияның жаңа мүмкіндіктер туралы ақпарат алуға әлі дайын емес деп санайды. Олар сонымен бірге энергияның жаңа көздерін, планетамыздың құрылымы туралы білімді жақсылық үшін емес, жамандық үшін пайдалануға болады деп санайды. Бұл білімнің өзі емес. Оны қалай қолдану керек? Бұл ғылым мен моральдың өзара әрекеттесуінің тағы бір саласы ішкі этика. Пікірлер де осы салада бөлінеді. Және бұл бөлу нақты қайшылықтардан басталады. Бір жағынан ғалым өз зерттеулерінің салдары үшін жауап бере алмайды. Өйткені ол өзінің ашылуын тәжірибеде қолдану туралы шешім қабылдамайды. Ғылыми жаңалықтарды іс жүзінде жаппай қолдануға айрықша құқық өкіметтерінің әскери және саясаткерлерінің аз жылдамдығына байланысты. Қорытындылай келсек, егер Бах болмаса, әлем ешқашан музыка тыңдамас еді дейді. А егер Эйнштейн туылмаса, салыстырмалы теорияны ерте ме кеш пе әйтеуір бір ғалым ашатын еді. Бэконның әйгілі афоризмі білім бұл күш. Бұл қазіргі таңда да бұрынғыдан да өзекті. Сонымен қатар, егер
Алдағы болашақта адамзат білім ғылыми-техникалық және ғылыми-техникалық және ғылыми-зерттеу жұмыстарын өндіретін және пайдалатын ақпаратты қоғам жайында өмір сүретін болса, онда қоғам өміріндегі білімнің өсіп келе жатқан ролі бұдан да көп дәрежеде сөзсіз білімді таным мен зерттеу әдістерін таңдайтын ғылымдардың білімін артуымен қатар жүру керек. Ғылым біз бір өмір сүретін әлемді түсіну. Тиісінше, ғылым әдетте әлем туралы, соның ішінде адам өзі туралы объективті білім алу үшін жоғары ұйымдастырылған және жоғары мамандандырылған қызмет ретінде анықталады. Үй жұмысына бақылау сұрақтары. Заманауи ғылым туралы не білесіз? Ғылымның қарқынды даму қай ғасырда басталды? Бүгінгі дәрісті оқу барысында қолданған әдебиеттер тізімі келтірілген.